Шығарылымды жалғастырамыз. Ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге қатысты тергеп-тексеру басталды. Бұл сыр салысының нарықтағы бағасының күрт қымбаттауы себеп. Алайда аймақтың ірі күріш өндірушілері бұл егін маусымына дайындық жұмыстарын тежеумен теңдейді. Мәселе дөңгелек үстел басында талқыға түсті. Өткен жылы сыр салысы 35-40%-ға қымбаттаған. Шаруалар мұның басты себебі тыңайтқыш пен гербицид құнының өсуінен және дизель тапшылығында дегенді алға тартып отыр. Бұған сырттан тасымалданатын техникалар мен құрал-жабдықтарды қосыңыз. Жұмысшылардың жалақысы тағы бар. Осының бәрі өнімнің өзіндік құнына әсер етсе керекті. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі кәсіпкерлерге қарсы тергеп-тексеру жұмыстарын жүргізу негізсіз деп санаймыз. Құрал-жабдықтар, тыңайтқыштар мен гербицидтердің бағасы, жанар-жағармай бағасының өсуі кезінде бақылайтын болса, бақылаушы орган соларды бақылап, бірінші солардың өсуі өнімнің соңғы өзіндік құнына әсер ететіндігін де ескеру керек. Жыл сайын нарық бағасына сәйкес, сыртқы сұраныстың бағасына сәйкес өнімнің де бағасы өзгеріп отыратындығы бәрімізге белгілі. Инфляцияның есебінен барлығы өзгеріп отқандықтан бағаның өсуі заңды құбылыс қатарына жататындығын ескеруіміз қажет деп ойлаймын. Ал департамент өкілдері бәсекелестікті қорғау саласындағы заңнама бұзылды деп отыр. Сондықтан биылғы егінге өз кедергісін келтірмей, тергеп-тексеру жұмыстарын жалғастырмақшы. Айта кету керек, бұл мәселе үкімет басшысының тікелей назарында. Тергеп-тексеру жұмыстарын бастадық. Бірақ ол тергеп-тексеру жұмыстары это ол факт емес, что 100% күрішті өңдеушілер құқық бұзды деген сөз емес ол. Ол тек қана тексеру кезінде нәтижесімен белгілі болады. Құқық бұзушылық бар ма, жоқ па? Біз деген қара күрішті егетін халықты тексеріп атқан жоқ біз. Біз мынау күріш өндеушілерді тексеріп атырмыз. Тек қана бұл жерде делдалдар қара күрішті көктемде инвестициямен ақша құяды, удобрение алып береді, ГСМ алып береді, күзде қара күрішті жинап алады, оны өңдейді де қайтадан сатады. Соны тексеріп отырмыз. Жергілікті тұрғындар үшін күріш өндірушілер жәрмеңкеде әлеуметтік дүкендерде нарық бағасынан төмен құнмен ұсынып отырғанын алға тартады. Біз әкімшілікпен ұйымдастырумен апта сайын жәрмеңке өткізіп отырмыз. Біздің өзіміздің мекеме 20 тонна шығарып отыр. Әкімдік 320 теңгеден 300 теңгеден баға қояды, осындай сатасыңдар. Біз қарапайым халыққа солай сатып отырмыз. Қолымыздан келгенше халыққа қазір өзіміз дүкен ашып қойдық аға қазір. Бізде ана неде тұр, арзан бағамен, пожалуйста, барып алсын, кез келген зауытқа барсын, кез келген халық ала алады сол арзан бағамен. А базарда отырған бағаны, ол базардағыларды біз айта алмаймыз ғой, мындайдан сат, мындайдан сат деп. Бағаны біз қоя алмаймыз. Сосын екінші мәселе, біз шетелге де қарап отырмыз. Қазір біз арзандатып қойғанмен, или қымбаттатып қойғанмен, бізде Ресей отыр, басқа шет мемлекеттер отыр. Олар да кіріп жатыр ғой жан жақтан. Сондықтан осы мәселеге де біз жаңа ойдан алып ақ күріштің бағасын қоя салмаймыз. Департамент өз тарапынан тексеруге былтырғы жылдың 10 айы ғана алынатын және оның өндірістік процеске теріс әсері болмайтынын айтып отыр. Бұл маңызды мәселе біздің назарымызда болады. Елдос Асан, Сырым Өтегенов, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.